Ирак пен Левант ланкестермен күресу үшін Израиль мен Хамас одақ құру мүмкін. Бұл ақпар әзірге ресми түрде расталмаса да сарапшылар осылай дейді. Мәселенің мән-жайына тілшіміз үңіліп көрді. Бұл бейнені Ирак пен Левант террорлық тобы Хамас ұйымына жолдаған. Талай елде ойран салған ланкестік топтың осы әрекетінен кейін сарапшылар бір-біріне жау, Израиль мен Хамас күш біріктіру мүмкін деген болжам жасады. Онымен қоса, Мигньюз.ком интернет басылымы Палестина автономиясының сыртқы істер министрі Риад Аль-Малекидің хабарламасын жариялап отыр. Онда дипломат қос тараптың келіссөз жүргізгендігі туралы нақты дәлел бар екендігін мәлімдеген. Әрине, бұл жерде әскери одақ құру мәселесі қарастырылмайды. Сарапшылардың пікірінше, тараптардың бірі оқ атуды тоқтатса, енді бірі қоршауды бәсендетеді. Алайда бұл пікірді жоққа шығарғандар да бар. Мұндай одақ құрылу мүмкін емес. Хамас пен Израиль мұндай қадамға бармайды. Әрине, қазір екеуінің жауы ортақ, бірақ бұл соғысты әркім өзінше әрекет етеді. Әзірге Тель-Авив өз жауларын текетіресін асқан қызығушылықпен бақылап отыр. Мемлекет басшысының күйіп пісіп отырғаны байқалады. Себебі Ирак пен Левант ланкестік ұйымды жақындатып келеді. Олардың Сирия жақта орналасқан аймағынан Израильдің шекарасына дейін 60 шақырым ғана. Бұл аздай Синай жартылай аралығында ланкестік ұйымның жақтастары Мысырда шайқас жүргізіп жатыр. Соңында Израиль амалсыздан бір тараппен одақтасып, ланкестік топтың біріне қарсы шығады. Хизбалла, Хамас, Ирак пен Левант террорлық тобы ұйымдарының бірде-бірінің шекесі қызып тұрған жоқ. Алайда ең тәуірме одақтасуына тура келеді. Сарапшылардың пікірінше, Хамас ұйымымен келіссөз жүргізуге болады. Ал Ирак пен Левант террорлық тобының асқан озбырлығынан Тель-Авив үрейленіп отыр. Дегенмен мұндай одақ құрылса да, ол құпия сақталуы мүмкін. Себеп кезінде Израиль өзінің қас жауы саналатын Иранға, Иракқа қарсы соғыста жасырын түрде қол ұшын берген еді. Назерке Абдрахманқызы, Динара Бектұрова, Сергей Ауслендер, 24 KZ, Израиль.